Алыстан арқылағанша жақыннан дорбалаған артық. Өңірдегі біраз кәсіпорындар отандық шикізатты пайдаланады. Солардың бірі Радуга жауапкершілік шектеулі серіктестігі пластмасса бұйымдарын жергілікті өнімнен жасайды. Компаниядағылар жыл басынан 300 миллион теңгенің тауарын өндіріпті. Серіктестік алдағы уақытта өндіріс көлемін екі есеге ұлғайтып 20 қосымша жұмыс орнын ашпақ. Қазіргі таңда өндірісте 1500 жұмысшы еңбектенуде. Осылайша кәсіпорында жылдық қуаттылықты мейлінше арттыру көзделуде. Тау болып еліп жатқан мына полиэтилендер еліміздің әр аймағынан жеткізілген. Ірі кәсіпорындар мен қатты қалдықтар полигонынан жиналған бұл шикізаттарды Радуга серіктестігі жуып тазартып кәдеге жаратады. Айына серіктестікке әр өңірден 150 тонна шикізат жеткізіледі. Оны біз уатып түйіршіктелген пластмассаға айналдырамыз. Шамамен 150 тонна шикізаттан 120 тонна гранула шығады. Радуга серіктестігі шикізатты өңдеп одан 60-тан астам аталымдағы өнім түрін әзірлейді. Өнімдерді сапалы әрі жылдам дайындауда қондырғылардың маңызы орасан. Қытайлық мына станок плюс 800 градуста. Түйіршіктерді санаулы секундтарда балқытып, оны ауаның қысымымен мынадай қапшықтарға айналдырады. Бұл өнімді түрлі мақсатта пайдалануға болады. Ал басқа цехтарда осыған ұқсас әдіспен шаңқаққыш, қалақша, ілгешек, шелек, биодәретханалар жасалуда. Тұрмыста қолданылатын бұйымдардың пішінін жартылай автоматтандырылған қондырғылар қажетті қалыпқа келтіруде. Мұндағы әр станок сағатына 100 дана өнім әзірлеуге қауқарлы. Біз бар болғаны кем-кетік бұйымдарды іріктеп, турап қайтадан кәдеге жаратамыз. Осылайша қондырғылар күні-түні тоқтаусыз жұмыс істеп, айына 80 тонна дайын өнім әзірлеп шығарады. Радуга серіктестігінің тауары отандастарымыздың арасында кең сұранысқа ие. Жергілікті компанияның ел бойынша 11 филиалы бар. Серіктестік алдағы уақытта өндіріс көлемін екі есеге ұлғайтып, қосымша жұмыс орындарын құрмақ. Осы күні еңбеккерлердің орташа айлығы 70 000 теңгенің маңайында. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.